Assalamu alaikum, kurmetti telekörmen, Оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары эфир тізгінде мен Серғали Жарылқасынов. Бүгінгі әңгіме хабарының бүгінгі тақырыбы өте ауқымды болып отыр, себебі адам құқықтары төңірегінде біз кеңінен ақпараттармен бөлісетін боламыз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі уәкілдің Шымкент қаласы бойынша өкілі Нұржан Әбдес мырза бүгін бізде қонақта. Нұржан мырза, ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Уалейкум салам. Енді атап өткендей, Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі уәкілеттілікті біз бүгін толыққанды ашатын боламыз. Құрметті телекөрермен, жалпы арызды қалай шағымдану қажет, адам құқықтары тапталып жатса қайда кімге бару керек, және адам құқықтары жөніндегі уәкілдің негізгі миссиясы қандай, қандай функция атқарады, біз толыққанды осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Нұржан мырза, әңгімеміздің әлқисасы болсын, көрерменге түсінікті болсын, мен бірнеше сұрақты айтып өттім, енді осының бір бастамасы болсын. Жалпы адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы бір кіріспе ретін айтып өтсеңіз, қандай миссиясы бар, қандай функцияларды атқарады? Рахмет. Өздеріңізге белгілі, 2022 жылы Қазақстан Республикасында бірқатар конституциялық реформалар жүзеге асырылды. Оны атап өтсек, 2022 жылы 5 маусым күні бүкіл халықтық референдум негізінде біздің ата заңымызға, конституциямызға бірқатар өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Сол конституцияда 83-1 деген бап енгізілді. Ол бапта Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі уәкілдің құзыреті, оның барлығы құқықтар айқындалған. Бұл деген сөз Қазақстан мемлекетінде тұңғыш рет омбудсмен институты конституцияда енгізілді. Енді сонымен қатар 22 жылы 5 қараша күні мемлекет басшысы жария түрінде 6 маңызды заң қолға білесіздер. Оның ішінде мынау конституциялық сот туралы конституциялық заң, конституциялық прокуратура туралы заң және де мына адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы конституциялық заң. Осы конституциялық заңға сәйкес адам құқықтары жөніндегі уәкілдің әр өңірінде өкілдері тағайындалды. Әр өңірде өкілдердің негізгі міндеттері осы өкілде әр өңірде адам мен азаматтардың қандай да бір бұзылған құқықтары болатын болса, соны қалпына келтіруге жәрдемдесу. Негізі адам құқықтары жөніндегі уәкіл деген кім? Адам құқықтары жөніндегі уәкіл ол адамның және азаматтың құқықтары мен бостандықтарын қорғаудың, оларды сақтау мен құрметтеудің мемлекеттік кепілдігін қамтамасыз ету мақсатында Қазақстан Республикасының конституциясында белгіленген жауапты мемлекеттік лауазымды адам болып табылады. Оның негізгі міндеті адамның және азаматтың бұзылған құқықтарын, бостандықтарын қалпына келтіруге жәрдемдесу, адамның және азаматтың бостандықтарын ілгерілетуге ықпал болып табылады. Енді біздің адам құқықтары жөніндегі уәкілдің негізгі жұмысы мына Біріккен Ұлттар ұйымының бірқатар конвенцияларын ратификациялаған Қазақстан Республикасының халықаралық міндеттеріне және де осыған ұқсас құрылымдардың әлемдік тәжірибесіне сай жұмысын атқарып келеді. Енді атап кету керек, бұл енді бір тілмен айтқан кезде біз енді Қазақстан мемлекеті білесіздер, 1992 жылы Біріккен Ұлттар ұйымына мүше болып кірген. Осы жыл орайда бірқатар конвенцияларға Қазақстан мемлекеті ратификациялау жасалынды. Оның ішінде аса бір маңызды адам құқықтары жөніндегі қорғау мәселесі бойынша. Сондықтан да осы Біріккен Ұлттар ұйымының талабына сай және де бүкіл әлемдік тәжірибеге сәйкес біздің мемлекетімізде осы омбудсмен институты енгізілді. Енді жұмыс бабында адам құқықтары жөніндегі уәкіл ол тәуелсіз болып табылады. Мемлекеттік органдарға және лауазымды адамдарға есебін бермейді. Сонымен қатар заңда тікелей көзделген жағдайдан басқа оның құқықтары шектеулігі жатпайды. Ал енді осы жоғары аталған конституциялық заңға сәйкес 3-ші бабында айқындалған қандай да бір адам құқықтары жөніндегі уәкілдің жұмысына кедергі жасау немесе бағанағыдай кедергі жасау жағдайында орындамау уақытылы орындамау немесе кедергі жасау барысында ол Қазақстан Республикасы заңнамасына сәйкес жауапкершілікке келіп соғады. Сонымен қатар жыл сайынғы мемлекет басшысына ұлттық баяндамасында ол айқындалады.
Ya енді адам құқығы деген бұл өте үлкен ауқымды ұғым екендігі белгілі ғой. Конституцияда осы адам бұл бірінші орында тұрғандығы белгілі. Енді осыған байланысты қандай да бір арыз шағымдар түсіп жатса, ол қалай қаралады және осы кезде уәкілдің ары қарай міндеті қандай? Жұмыстары қандай? Дұрыс айтасыз. Біріншіден адам құқығы жөніндегі уәкілге бана өзіңіз айтпақшы арыздануға үш тәсілмен болады. Біріншісі ол электронды портал eGov портал арқылы e-өтінішпен адам құқығы жөніндегі уәкілге немесе адам құқығы жөніндегі уәкілдің адам құқығы жөніндегі ұлттық орталыққа тікелей шағымдануға құқылы. Электронды жүйе арқылы. Бірінші жағдайда. Екіншісі мына почта арқылы Астана қаласы Мәңгілік ел 8 адам құқығы жөніндегі уәкілге тікелей почта арқылы хабарласуға болады. Үшінші мынау адам құқығы жөніндегі уәкілдің Шымкент қаласы бойынша өкілеттігі бүгінгі таңда Шымкент қаласы 90 көшесі 16-шы ғимарат, ол әділет ғимаратында біз орналасқанбыз. Әділет ғимаратына келіп 414-ші бөлме тікелей келіп жеке қабылдауда болып тікелей жеке арызын беріп кетсе болады. Енді арыз шағым қандай болады? Арыз шағым азаматтығы кім бере алады? Уәкілге. Уәкілге арыз шағымды Қазақстан Республикасының барлық азаматтары бере алады. Сонымен қоса сол азаматтығы жоқ адамдар да арыз бере алады. Сонымен қатар жазбаша түрінде рұқсатымен мынау қоғамдық бірлестік ұйымдарда арыз бере алады. Арызды қабылданғаннан кейін өкіл ол арызды тіркегеннен кейін арызда көрсетілген мән-жайға сәйкес негізгі арыз қай мәтінде болу керек? Ол арыз деген мәселе адамның құқығы деген ол қандай да бір мемлекеттік органға өзінің әрекет мемлекет органының әрекеті немесе әрекетсіздігі үшін немесе қандай да бір шешімдеріне келіспеген жағдайда арызданушының ойынша оның құқықтары бұзылған деген мәтінмен арызын толыққанды жазып беруге құқылы. Және де арызға сол тиісті құжаттарын бірге тіркемемен беру керек. Одан әрі өкіл арыз қабылдалып болғаннан кейін арызда көрсетілген тиісті мемлекеттік органдарға біз сұрау хат жолданады. Сұраныс хатты біз арызды 15 тәулік ішінде қаралып тиісті жауабын біз беруге міндеттіміз. Ал енді бұл арызды қарау барысында біздің уәкілдің немесе осы өкілдің қандай құқықтары бар? Арызды қарау барысында ол жергілікті сол мемлекеттік органдарды сұрау салуға құқылы. Сонымен қатар қандай да бір осы азаматтың оның құқықтары мен жағдай құқықты бұзылған деген жағдай фактілері бойынша мемлекеттік органдарға барып сол мәселе бойынша құжаттарды қарауға құқылы. Және де бағанағыдай осы конституциялық заңның 18-ші бабына сәйкес мемлекеттік органдар өкілдің берген сауалына 10 тәулік ішінде беруге міндетті. Жақсы, Нұржан мырза, ендігі мына мәселеге тоқталған жөн санап отырмыз. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз де, үш жағдайда дәл осындай арыз қалдыра алады. Ал енді 2023 жылы дәл осы арыз шағымдардың қанша арыз шағымдар түсті? Осы бір статистиканы сөйлетіп көрейікші тақырыбында. Өте орынды. Рахмет. 2023 жылы адам құқығы жөніндегі уәкілге бар жоғы Шымкент қаласы бойынша өкілеттігімен 200 арыз шағым қаралды. Оның ішінде 197 арыз шағым түгелдей қаралып жауаптары берілді. Енді қабылдау одан бөлек адам құқығы жөніндегі уәкіл тікелей мен қабылдауымда 156 адам қабылдауда болды. 200 өтініш шағымды қарау барысында оны егер қазір статистикаға келсек, оның ішінде 93 немесе 46.5% сотқа дейінгі тергеп тексеру және де сотқа дейінгі тергеп тексерудің заңдылығын қадағалау мәселелері бойынша 93 арыз шағым 46.5% 26 немесе 13.9% заңда күшіне енген сот актілеріне үкімдеріне байланысты мәселелері болып тұр. Оның ішінде 19 қылмыс істері бойынша сот үкімдеріне, 6 азаматтық істері сот шешіміне және де 1 әкімшілік істер жөніндегі сот шешіміне, 16 немесе 8-6% әлеуметтік қамсыздандыру мәселелері бойынша және де 16 тура осында 8-6 медициналық көмек көрсету мәселелері бойынша, оның ішінде 11
дәрілігілік саясат, үшеуі сотталғандарға медициналық көмек көрсету бойынша, екеуі медициналық көмек көрсету бойынша жалпы. 7 аршам 3-7% еңбек заңнамасын сақтауы бойынша, ал 6% 3-2 6 арыз немесе 3-2% азаптау және қатыгез туралы шағымдар. Енді бұл есеп беру мерзімдегі бұл 200 арыз шағымның ішінде 78-і немесе 39% оларға құқықтық түсіндірмелер берілді. Бұл жерде мен енді толық айтып кетейін, бізге арыз шағымда енді арызданушылар келеді. Көбінесе мысалы мынау сотқа дейінгі тергеп тексеру немесе заңды күшіне енген сот актілеріне қатысты деген мәселелер бойынша көп азаматтар осындай арызбен келеді, бірақ бұл жағдайда қылмыстық істер жүргізу кодексіне немесе бағанағыдай соттың жүйесіне біздің конституцияның 77-ші бабына сәйкес ешқандай бір заңды тұлға, ешқандай бір лауазымды адамдар араласа алмайды. Сондықтан да біз оларға мынау осындай құқықтық түсіндірмелерін жүргізіп бере аламыз, түсіндірме жүргіземіз. Ол деген сөз мына бізге арызданушы келетін болса, мысалы ана бірінші сатыдағы сотқа келіспеген жағдайда біз оған құқықтық түсіндірме жүргіземіз. Яғни мына қылмыстық жүргізу кодексінің немесе азаматтық жүргізу кодексіне, процессуалдық кодексіне сәйкес бағанағыдай апелляцияға беруге және одан ары қарай кассацияға беруге шағымның құқылы екенін түсіндіріп айтамыз. Яғни соттың төрелігіндегі сот шешімі тек қана соттың өзі ғана қарайды. Сондай ақ мынау қылмыстық істер бойынша бізге арыз шағымдар келеді, олар бойынша енді біз арыз шағымды қарап мәтініне қараймыз. Егер де бір қандай да бір Қазақстан Республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің жүргізу кодексі, процессуалдық жүргізу кодексінің 24-ші бабына сәйкес бір мәтіндер болған жағдайда біз прокуратура саласына жолдаймыз. Көбінше біз мысалы ондай жағдайда мына алдын ала тергеу амалдары жүргізу жағдайында оған да біз мысалы адам құқығы жөніндегі уәкілдің құзыретіне жатпайды бұл арыздар шағымды қарау. Сондықтан да біз осында түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Ал мынау 56 арыз немесе 28% қанағаттандырылып оларға өз жауаптарын тауып біз оларға жауаптарын берген болатынбыз. Енді осылардың ішінде ең қанағаттандырылып жаңағы оң нәтиже берген бір екеуін мысалға келтіріп тұрып айтсаңыз тіптен түсінікті болар еді. Енді айта кететін жағдай біздің негізгі менің ойым негізгі біздің принцип мына адам мен азаматтардың құқықтары бұзылған жағдайда осы арыз шағым келгеннен кейін негізгі біз мынау жергілікті атқарушы органдардың немесе мемлекеттік органдармен бірлесе отырып сол бұзылған құқықтық бұзылған азаматтардың бұзылған құқықтарын қалпына келтіруге бірлесе жұмыс жасауымыз керек. Сондықтан да мынау атап өтіп кетейін, 2023 жылы 20 қараша күні біз мынау өкілдікке Шымкент қаласында муковисцидоз деген аурумен шалдыққан 17 ата ана келген. Ол 17 ата ана балдары бұл науқастың несі генный ауруы дейді. Оған әкесі күнделікті флумицил және де окистар деген дәрі дәрмектерді қолдануға тиісті екен. Ал енді оны бүгінгі таңда күнделікті өз қаражаттарына сатып ала алмайды. Бұл қаражат негізінде мемлекет тарапынан кепілдірілген тегін дәрмектердің қамтамасыз ету тізіліміне енгізілмеген, яғни тегін беруге де. Сондықтан да бұл дәрілерді өз қаражаттарына күнделікті алу оларға қиындыққа туғандықтан осы мәселе бойынша ықпал беру туралы 17 ата ана келіп арызданған. Ол ата аналармен бірлесе біз мынау денсаулық сақтау басқармасының басшылығымен бірлесе бұл ата аналарды қабылдадық. Бірінші мен бұл ата аналарды өз өкілікті де қабылдаған болсам, кейін осы ата аналарды біз мынау 18-ші баптың 3-ші конституциялық заңның 18-ші баптың 3-ші тармағына сәйкес сол мемлекеттік орган денсаулық сақтау басқармасында басқарманың басшы құрамымен қабылдадық. Сондағы мәселе бойынша барлық ата аналардың уәждерін тыңдап сондағы мынау бөлім басшылары өзінің жолдарын түсіндіріп айтып сөйтіп осы денсаулық сақтау басқармасының басшыларымен қызметкерлерін бірлесе отырып барлық құжаттарды дайындап одан кейін мынау Шымкент қалалық мәслихатына тиісті құжаттармен жолданды. Енді мынау Шымкент қаласының мәслихатының хатшысы менде жолықтық, осы мән жайлар бойынша оларды алдында бұл ата-аналар қабылдаған оларды біледі екен. Сондықтан да осы түбегейлі келгенде 2023 жылы желтоқсан айының осы
19-20 жылтоқсанда сессияда қаралып, осы 2024 жылғы осы мемлекеттік бюджетке осы екі дәрі-дәрмекті тегін мемлекет тарапынан алуға жоспарға белгіленді. Яғни 2024 жылы осы екі дәріні мынау муковисцидоз деген шалдыққан ауру балаларға тегін дәрі-дәрмек алады. Демек, толыққанды шешілді бұл? Толыққанды шешілді. Ол жерде енді бәрі толыққанды шешілді. Екінші тағы бір мәселе, біз Шымкент қаласында Рахмет сан анашым деген біздің орталық бар. Иә. Сол орталыққа осы жерде 20-дан астам, 18-ден асқаннан кейінгі мүгедек балалардың ата-аналары өздері жиналып, негізгі біздің Қазақстан Республикасында заңнамада көбінше 18-ге дейін мүгедек балдарға көп жағдай жасалғанда, ал 18-ден кейінгі балдарға енді жағдай жасалып келеді, бірақ сонда да осы өздері 20 ата-ана орталық ашып, сол орталықта өздері манадай социализация дейді, балдардың жағдайын жақсартуға өздері жұмыстарын жасалып келеді. Ал енді бұл ата-аналардың маған арызданған, оның себебі 6 бала туылғалы бері екінші группада мүгедек екен. Соны бірінші группаға ауыстыру жағдайы бойынша. Осы арыз бойынша мен сол орталыққа бардым, ата-аналармен кездестік, балдарды көрдік. Сол жерде осы 8 арыз шағымды мен қабылдап алдым. 8 арыз шағымды біз оның 6-ауы бағанағы екінші группада мүгедекті бірінші группаға ауыстыру, ал 2 бала бірінші группадағы жыл сайын жылына бір рет немесе жылына бір рет бар қайта қаралып тұр деген, соны өмірлік бірінші группа тағайындалса деген өтініші болатын. Ал енді осы бойынша Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі уәкілдің конституциялық заңының 14-ші бабына сәйкес мен тиісті құзырлы мекеме басшыларын шақыртып, осы Шымкент қаласы бойынша өкілдікті бәріміз жиналдық. Айтып кету керек, мынау денсаулық сақтау басқармасына қарасты психоневрологиялық диспансердің бас дәрігері, жұмыс еңбек және әлеуметтік қорғау департаменті басшысының орынбасарлары және де әкімдіктің бөлім басшылары. Осы мемлекеттік мекеме басшыларымен бірлесе осы ата-аналардың бәрін қабылдап, арыздарын бәрі қарадық, көрдік. Оның бірлескен қабылдаудың оң нәтижесі деген себебіміз, жақсы болған себебі сол жерде бірқатар ата-аналардың сұрақтарына сол құзырлы тиісті мекеменің басшылары барлық жауаптарын беріп, олар қанағаттандырылды. Ол біріншіден. Екіншіден, сол арыз шағымның негізінде көп ұзамай осы денсаулық сақтау басқармасының қызметкерлерімен консилиум жасалынып, банағыдай 6 баланың 5-еуіне форма 31 дейді, банағыдай жолдама еңбек департамент және әлеуметтік қорғау департаментінің медициналық әлеуметтік сараптама қорытындысын жасау үшін жолданымдар берілді. Ол 2 ай көлемінде сол 5 баланың барлығына да бірінші группа банағыдай мүгедек тағайындалды. Ол деген үлкен жетістік, және де оларға үлкен жетістік себебі мына бірінші топтағы мүгедектерге ол көптеген жеңілдіктер бар екен. Ол мысалы ол еңбек стажына да кіреді, қарау үстіндегі басқа да жеңілдіктер бар. Осы 5 баланың осы олардың уже жастары 30-ға да келіп қалғандар бар. Туала біте мына екінші группа екен, сол бірінші группа алып. Одан бөлек тағы да атап кетсек, осы Шымкент қаласында бір жеке колледжінде инклюзивті топ деген бар. Инклюзивті топ мынау енді денсаулық не шектеулі студенттер ғой. Құлағы естімейтін, сөйлей алмайтын, мүмкіндігі шектеулі студенттердің тобының мысалы сурдо аудармашысы жұмыстан кеткеннен кейін бір жарыма екі айға көлемінде сол педагог алынбаған екен, сол бойынша ата-аналар арызданған. Арыз бойынша колледжге барып, сол арыздағы уәждер өз орнын тапқан. Бірақ осы Рахмет, осы колледждің ректоры, директоры барлығы да тікелей атсалысып, сол бір 2-3 күннің ішінде банағыдай сурдопедагог табылып, оқу орындарын ары қарай жалғастырды. Мәселе шешілді. Бұл бойынша енді айтып кетейік, енді біз ар шағымның қорытындысы бойынша біз тиісті мемлекеттік органдарға біз ұсыныс береміз ғой. Бұл арыз шағым бойынша мен білім басқармасына ұсыныс берген болатынмын. Білім басқармасы ұсынысына сәйкес осы колледждің
2 орын басары және кадр бөлім басшысына тәртіптік шара қолданды. Жақсы. Енді қарап отырмын, сіз жаңа денсаулық сақтау саласына қатысты 3 мысалды келтірдіңіз ғой. Енді бұдан бөлек негізіне саралап қарайтын болсақ, тағы да бір статистиканы сұрағым келіп отыр. Қай салаларға қатысты арызшылар көптеп түсіп жатады? Енді біздің Шымкент қаласы мен Түркістан облысына қарасты мынау қылмыстық атқару жүйесі департаменті бізде Шымкент қаласы Алтау болса, оның Алтауы, бесеуі Шымкентте орналасқан түзету мекемелері. Сол түзету мекемелердің сотталушыларында біраз арызшылар келеді. Мынау азаптауға қарсы адамгершілікке жатпайтын деген мәселелер бойынша. Бұл мәселелер бойынша бүгінгі таңда департаменттің басшылығымен бірлесе отырып жұмыстар атқарылып келе жатыр. Қандай да бір мәселелер мысалы болды, кейбір мысалы мынау түзету мекемесінде мынау жұмыспен қамту деген мәселесі. Себебі бұл жерде иск болады, искіні тезетіп өңдесе, ол мысалы алдын ала мысалы мынандай босануына жеңілдіктер болады. Осында бір екі арызшылар болған, ол арызшылар бойынша мынау біздің прокуратурамен осы қылмыстық атқару жүйесінің департамент басшылығының бірлесе отырып осының бір-екі мәселеміз шешкендігіміз бар. Жақсы, оны тағы да айтатын боламыз. Енді орайы келіп тұрғанда сұрайық, мандатты мекемелер. Бұл қандай мекемелер жатады? Бұған да бір өзіңіздің түсініктеме беріп кетсеңіз. Мандатты мекемелер, енді айтып кетейін, біздің адам құқығы жөніндегі уәкілдің негізгі бағыттарын айтып кетейік. Негізгі бағыттар ол біріншіден ауқымды бір бағыты мынау адам азаматтардың арызшаларын қарау. Ол біріншіден бірінші бағыт. Екінші бағыт мынау адам мен азаматтардың сот үкімімен немесе сот шешімімен немесе құзырлы үкімінің құзырлы органдарының шешімімен азаматтардың сол мекемеде болуы. Ол деген сөз мынау түзету мекемелерінде айтып кеткендей, одан кейін мынау әлеуметтік қорғау басқармасында қарасты мекемелерінде бар мынау мүмкіндігі шектеулі азаматтардың психоневрология диспансер азаматтары бар, денсаулық сақтау басқармасына қатысты және білім беру басқармасына қатысты мына инклюзивті топтағы мүгедек студенттер бар. Және де мына білім басқармасына қатысты мынау балалар үйі бар деген сияқты да. Осы азаматтардың өзінің құқықтарын сол жерде болғанына байланысты құқығы шектеулі болғандықтан біз сол мекемелерге барып, сол азаматтардың құқықтарын мәселелерін біз қарауға, біз баруға құқығымыз бар. Ол деген сөз мынау арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсететін, қоғамнан уақытша оқшаулауды қамтамасыз ететін немесе жазаны орындауға арналған алдын ала баруға жататын ұйымдар мен мекемелерге кедергісіз біз бара аламыз. Ал енді осы арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсететін, қоғамнан уақытша оқшаулауды қамтамасыз ететін немесе жазаны орындауға арналған тиісті ұйымдар мен мекемелерді адамдардың келісімімен оларды кино, фото және бейне түсіруді, олармен сұхбат алуды, оның ішінде аудио және бейне техника құралдарын пайдалана отырып жүргізуге құқығымыз бар. Ал енді осы мекемелерге барған уақытында жоғарыда атап өткен конституциялық заңның 18-ші бабының 4-ші тармағына сәйкес сол мекеменің басшылары адам құқықтары жөніндегі уәкіл немесе оның өңірдегі өкіліне кедергісіз кіруге және де ана адамдармен, азаматтармен сұхбаттасуға қолайлы жағдай жасау міндетті. Жақсы. Ал енді манат мекемелерге барған соң оның қандай баға бересіздер? Олардың жұмысы қандай болады ары қарай? Енді айта өтейін, статистикаға сәйкес Шымкент қаласы бойынша өкілеттігімен 2023 жылы жалпы біз 28 осындай бару болған. Мандатты мекемелерге 28. Ол барғаннан кейін барып болғаннан кейін сол тиісті мекемелерге біз ұсынымдар жібереміз. Сол ұсынымдарға сәйкес бүгінгі таңда 27 лауазымды адамға қатысты тәртіптік шара көрінді. Және де 20 әкімшілік шаралар қолданылды. Оның ішінде мынау заңды тұлғаларға да бар, және де мынадай лауазымды тұлғаларға да қатысты шаралар көрінген. Жақсы. Енді Нұржан Мырза, бізге берілген уақытты өз мәресіне таяп қалады. Енді осы айтқан ақпараттардың барлығын бір қорытынды болсақ, жалпы өзіңіздің түйінді сөзіңіз болса, бізден қойылмаған сұрақтарға тағы да берер ақпараттарыңыз болса, өзіңіз қорытынды түйінді сөзіңізбен бүгін сұхбатымызды аяқтасақ.
Рахмет. Енді құрметті көрермендер, бүгінгі таңда өздеріңізге белгілі, адам мен адамның құқықтары ең құндылық еліміздің де, мемлекетімізде. Сондықтан да қандай да бір өзінің адам құқықтары бұзылған деген жайттар болатын болса, ол бойынша мынау біздің Шымкент қаласы бойынша өкілеттік атап өтім, тағы айтып кетейін. Шымкент қаласы 1916-та 16 Әділет департаментінде орналасқан. Менің телефоным 77-65-68. Телефон, жұмыс телефоны 77-65-68. Сотовый телефон 8-702-502-47-74. Байланысып, хабарласып, келіп, біз тыңдауға және де қандай да бір біздің қолымыздан келсе жәрдем беруге біз дайынбыз. Енді тағы да қайталап өткен жөн санап отырмын, жаңа үш жағдайда арызды тастауға болады, яғни айтып өтсеңіз тағы бір мәрте бағдарламаның арызды соңында. Арызды үш тәсілмен жіберуге болады. Ол бірінші электрон түрде е-өтініш бойынша электронды формат түрде жіберуге болады. Оның адресі адам құқықтары жөніндегі ұлттық орталық деп жіберуге болады. Екіншіден почта арқылы жіберуге болады. Почта арқылы Астана қаласы Мәңгілік ел 8-15 подъезд Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі ұлттық орталық. Үшіншісі, мынау тікелей өкілдің өзіне қабылдауға келуге болады. Мынау адам құқықтары жөніндегі ұлттық орталықтың Шымкент қаласы бойынша өкілеттігі, атап өткенде 1916 Әділет департаментінде 414-ші бөлмеде отырамыз. Жақсы, электронды нұсқада тасталғанда оның мәтіні сол жерде үлгі ретінде көрсетіле ме, әлде қалай? Жоқ, ол жерде өтінішті жазған кезде мысалы адам құқықтары жөніндегі уәкілдің атына жазылады. Ал енді қабылдаушы деген жерінде адам Қазақстан Республикасындағы Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі ұлттық орталық деп сондай ақпарат береді. Сондай, соған жіберу керек те. Сол жібергеннен кейін бізде негізі барлық хатшылық орталықтандырылған Астанада. Ол Астанаға жібергеннен кейін ол міндетті түрде маған келіп түседі. Түсінікті. Жақсы, үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақыттарда да дәл осындай жұмыстарыңызбен бөліссеңіздер, келіп осындай оңтайлы жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Енді құрметті көрермен, ден қойып тамашалағандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Адам құқықтары жөнінде біраз ақпараттармен бөлістік. Осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтайтын боламыз. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.